сәлеметсіңдер ме балалар, бүгін 792-ші есепті шығарамыз. Біріншісі 12.918 минус 4.918 плюс 3.14. Не істеймін? Мен бірінші мына екеуін азайтқан тиімді. 12.918 азайту 4.918 дейм. Жақша қаламды. Кейін дейм. Енді 12.918-ден азайтам 4.918-ді. Сөзде мұнан өзі 0, 0, 0 болып, өтір қойла. Өтірін астына 12-ден 4 тастын 8. Сөзде мұнан жерде 8 шығады азайту, 3.14 шығады. Енді осыны біз есептейміз. Натурал санынан 3.14-ді қалай азайтамыз? 8 3.14 натурал санынан ол бүтінге барады. Бүтіннен азайтамыз. Және мына жерге 0 мен тіркейміз, 0 жалғаймыз. Мынаған біреуін берсек 10 азайту 4 6. Енді 7 азайту 3 4 шығады. 4.16 болды. Екіншісі 6.403 қосу 8.715 минус 2.403. Енді осыны есептейміз. Мен маған тиімді 6.403-ден азайтқан 2.403-ті. Сон қосу 8.715 дейміз. Енді есептейік. 6.403 азайту 2.403. Мұна 0, 0, 0. 6-тан 2-ні азайтамыз 4. Сөзі 4 қосу 8.715 шығады. Осыдан бұл теңдік шығады. 8-ге 4-ті қосылып 12.715. Өйткені натуралсан әрқашан қайда бүтініне барып қосылады. Енді үшіншісіне келсек, тең деп мына үшіншісін жалғастырған кезде маған 13.245 дейді, соның өзін қалдырғанға. Енді жақша қойламын мына жерге, қойылмай ма соны қараймыз. Маған қойылмайды деп ойлаймын. Кетіреміз. Енді неместейміз? Қосу деймінде 9.188 азайту 6.188. Неге азайту 6.188-ге? Үйткені мына 9.188 азайтсақ 6.188-ге, мына жер 0, 0 шығады. 9-дан 6-ны алсақ 3 шығады. Сол кезде 13.245 қосу 3. Мына натурал сан әрқашан бүтініне барып қосылады. Сол кезде 16.245 дейміз. Енді төртіншісі тең деп жалғастырамыз. 11.703-ден 2.703-ті азайтқанға азайту 5.14-ті жақшаның сыртына жазамыз. Сол кезде 10, мында 703 пен 703 азайтылып кетеді, 0 болады. 11-ден 2-ні азайтсақ 9 болады. 9 азайту 5.14. Жақшаның іші 9 шықты. Енді натурал сан әрқашан бүтініне барып жазылады. Және 0 мен толықтырамыз. 10-нан 4 азайтамыз 6, 8-ден 5 азайтамыз 3. Өтірдің астына өтір қоямыз, шығады 3.16. Балалар, осы видеоның астында Telegram топ деп, Telegram топқа міне біріншісі, одан кейін Instagram-ға арнайы тікелей эфирлерге шығып отырам. Одан YouTube каналдарға сілтемелер тұрады. Соған арнайы қосылып қойындар.